Аталарымыз айту бойынша періштелер қазақ даласының үстінен ұшып бара жатқанда мынау кең пейілді халық екен. Бұл жерде де бір асыл тастар болсыншы, әлгі үлестіретін дорбасындағы кен алтындардан 5-6 жерге тастап жіберген деп айтады біздің ақсақалдар. Туған жерім тастар да ерекше де. Бәріңіз білесіздер, Қазақтың кең даласында, жазық даласында осында жартастар көп емес. Бәріміз білетін Көкшетаудың оқжетпесі тұр осында жартастар. Абылай ханның алаңы тұрған жер. Әлихан Бөкейханның Ақтоғайдағы жел тауында тұр осында жартастар, осындай тастар бар. Және осы мен білетін Иманақ менің туған жерім. Сәкен Сейфуллиннің тар жол тайғағында осы Иманақ тауының бөктерінде шығып, осы жерде ерсілі қарсы атпен жүрген жастық бір жігіттік кезеңдері есіне алады да мысалы. Тау ішінде осы Иманақтың баурайында 64-ші жылы Сәкен Сейфуллиннің тойы өткен. Ол тойды өткізуге осы совхозды ұйымдастырушы менің әкем болған. Ол кісі Мұхаммед Серік Смақұл сол кезде 42 жаста Қонаевтың қабылдауына барып осы жердегі 2-3 кішкентай шағын отделениелердің басын қосып мына отырған алдымызда жатқан Сәкен Сейфуллин совхозын ашқан. Сол жылы маусым айында осы жерде Сәкен Сейфуллин 70 жылдығы тұңғыш рет осы жерде өткен. Мынау оң жағымызда көкпар өткізілген тұңғыш рет совет кезінде. Сол көкпарға қатысқан көкпаршылардан кейін атқа қонған жігерленіп Сәбит Мұханов деген сол кезде ақсақал болған Гүлбарам Сейфуллина қатысқан сол тойға. Біз совхоз директорын не болғаннан кейін біздің есіктің алдында үлкен киіз үй тұңғыш рет сол Сәбит Мұқан Гүлбарам апам Сейфуллилар қарсы алу үшін сол кезде жас Қирабаев ол кезде Кәкішев Тұрсанбек ағамыз жас зерттеушілер сол кезде біз мен ол кезде 6 жастамын 1-ші сыныптамын сол кісілерді күтуге киіз үйдің ішінде бәріміз қызмет ететінбіз Гүлбарам апам кіріп келгенде қасында бір әдемі кісі болды күні бойын соны білем Гүлжамал Малина ма Фатима Ғабитова ма Гүлбарам апамнан бойы төменде әдемі бір екі келіншек екеуі аппақ көйлекпен аппақ жаулықпен киіз үйге кіріп келгенде төрде отырған Сәбит Мұқан қалқалақтап Гүлбарамның аяқ астына жығылып қарсы алғаны есімде Гүлбарам апам сонда бір кінәлап сөйледі енді ана Сәкенді алып қалмадыңдар Мәжит Сейфуллин ағамыз отыр еді Сәкен туған сонда айтты сен аянды алып қалмадың ғой деп Сәкен Сейфуллин жалғыз тұяғы аян қайтыс болып кеткен бұл біздің бала кезіміз өскен үй туған үйіміз мен 2-3 жаста келген болуым керек осы үйге әкем совхоз директоры болды да осы үйді салғызған осы совхозда ең үлкен үй болды ол кезде әкемнің 9 баласы болды сонда осы үйде әкемнің қайындары бар енесі бар бәріміз осы үйде тұрдық үлкен берекелі үй және осы үйдің маңайындағы көкті көрсеңіздер сол кезде бұл жерде тек мал ұстайтын көк жоқ бұл ауылда сол әкеміз мына талдарды өсіріп әр балаға 9 балаға тіпті ініме дейін 2 жасар әр ағашты күтуді және неше түрлі гүлдер өсіретінбіз сол кезде әкем совхоз директоры охотничье хозяйство агрономия дейді собака собачье хозяйство коневодство неше түрлі мәскеуден 36 басылым осы үйге келетін Тілеухановтар әулетімен көрші болдық екі ана мысалы жылда сол бір жарым жыл сайын бала туып отқан ғой бәріміздің жасымыз Бекболат Тілеухан мен ең кенже Сәкен деген сол совхозда туған Сәкен атын берген бауырымен екеуі құрдас аралары бір ай
қайтыс болып кеткен. Сондықтан Бекболат Тілеуханды бауырым ретінде жақсы көрем. Ал ботам, Хамитжан бастаған ол жаңағы менің бибі апам болсын, Зейнет апам болсын, солармен жасты. Кішкентай кезімізден екі көрші отбасы бірге араласық, сол кезден бір балашаға бір-бірімізді бауырлар ретінде араласып тұрамыз. Бүкіл қалына пұл бұл жас күнде бұл күлік шығарға сықылдап тұрған. Кем бір болса жігіт сияқты ойнап отыр ғой жас кезінде. Пауэй, даламның дарындар, аман болыңдар. Құдай-ай, Құдай-ай, сен осындай сылқылдақ болғасын дейді сен. Құдай-ай, көкей сөйлеп тұр, көкей сөйлеп тұр. Бұл Алланың берген бір сондай берекесі. Менің анам мен Бекболаттың анасы екеуі құрбы ғой. Екіншіден менің ағам, Молдазайым деген ағам, Бекболаттың нағашы апасын алып отыр. Айнагүл апам туған сіңлісін алып отыр. Сол жақтан біз мына жағы туыстығымызда бар, бірақ көршілік ол кезде ауылдың есігі жабылмайтын. Біз бәрімізді қымбат Әбілдан жөні бөлік. Екеміз сол Иманақ тауының бөктерінде бірге туыппыз. Менің күйеуім 5 жыл қатты ауырып жатты. Сол 5 жылдың соңғы 2 жылында қымбат өзі мені іздеп келіп, үйге жәрдем беріп, науқастанып төсек тартып жатқан күйеуіме мынандай кісілік көмек көрсетіп, күнде көңілін сұрап, жаңағы маған бір медеу болып алдымнан қасымнан табылған әуелі бауырларым ғой, одан кейін қымбат сияқты жолдастарым. Содан бері қымбатпен ол үйдегі Дәлел деген күйеу балам бар, екеумізбен жақын араласып кеттік. Кеше біз ана Сәкен Сейфуллин совхозына бардық аға. Сол жерде папам әлгі 64-ші Сәкеннің тойын өткізіп, одан кейін әлгі Ленин орден ала алмай қалып, бір отар қойды өртеп жіберіп, партшколын өтемей қалып, Ағыбай батырдың ұрпағы деп. Сонда осы жерге көшірді бізге. 67-ші жылы келдік. Босаға деген жер бұл. Қазір сол ата Ағыбай бабамыз басына барып жатырмыз. Сонда басты кінә папама Ағыбай батырдың ұрпағы деген ғой, иә. Орысқа қарсы шыққан батырдың ұрпағы болғандықтан қазір енді бабамыздың басына бара жатырмыз, мына жерде су алайық. Мына мектептерде де оқыдық қой біз сонда, иә? Жақсы мектеп. Мына Японның пленныйлары салған дейді, 37-ші жыл совет тұр, иә, мына мықты мектеп екен. Қандай керемет, сапалы, сол совет кезде салған мектептердің біреуі ғой. Біз барған кезде сол жерде үлкен бір дауыл көтеріліп кетті. Ол жерге 15 жасымнан барып жүрмін мысалы. Содан бері бірінші рет сондай ауа райын жайсыздығын көрдім. Ол жерден бір 60-70 шақырымда Ресейдің полигондары тұр, Мойынтын Саршығанда. Сол жерде бір өтіп атқан бір әскери әрекеттер болу керек. Ол жерде өкінішке орай тұрған елдің денсаулығы жақсы болмай жатыр. Бұндай сұмдықты бірінші рет көрдім. Бұл енді біздің даланың бір назы. Ағыбай батыр ол кім? Кенесары екеуі құрдас, бас қолбасшысы болған. 1836-1846 жылғы Кенесары Наурызбайдың соғысына басынан аяғына дейін қосылып, сонау Кенесары ханның Көкшетаудағы үңгірінен басталған тарих Қырғызстанда Кенесары мен Наурызбай қаза болған жерде өсіліп, 10 жыл менің жаңағы ата-бабаларым Кенесарының қасында бірге соғысты, бүкіл қасіретін, қиыншылығын көріп, сатқындықты басынан ұшырап. Сонда Ағыбай батыр үлкен ғой Наурызбай батырға, сен тірі қал, біз қашып кетуіміз керек, аман қалуымыз керек. Сен аман қалсаң Кенесарына қырғыздар өлтіре алмайды, бауыры бар келіп өшін алады деп. Наурызбай батырдың айтқан мына сөзі бар да, сол кезде Наурызбай 25-те екен. Кенесары екеуміздің анамыз бөлек, ертең қазақ айтады, анасы бөлек, екі туралы, екі ру болып бөлініп ағасын тастап кетті деген
сөз сүйегімізге кетеді деп ағасымен бірге барып өзі қырғызға жаңағы берілген. Мен 5 жасты есімін жиған кезінен, мектепке барған кезінен Кенесары Назбай жырын Нысанбайтын кешке жақын отырып жылап отыратында соны айтам, бұл не жоқтау, кімді жоқтау отырсыңдар. Сонда менің әкем Ағыбай батырдың 6-шы ұрпағы шөбересі. Олар сол бабаның тарихын Нысанбай жырау болсын, Доскейдің Кенесары Назбай жатқа айтып біз осымен өстік. Ал мектепке келгенде ол мектепте оқытылмайды. Жылы осы өз, мектептің коллективінің өзіміздің идеямызбен енді мына алаш үкіметіне 100 жыл болған екен. Сосын мына Әлімхан Ермековтің атын ұстап отырмыз. Тұңғыш қазақтың математика шыққан деп осы Әлімхан Ермеков туралы біраз деректер жинадық. Осы кішкентай музейімізден бастадық, соны көріп шығуларыңызға. Тамаша, қандай тамаша. Мен сіздерге мына кітапта келдім. Әлімхан Ермековтың замандастары кітап Алаш әдебиетінен аталған ішінде қазақтың тарихына қатысты. Әлиханның жер асты, мына бос қазақ жерінде мынандай байлықтар бар деген, жер үсті байлық қазақтың еншісінде болу керек деген осы сөздер бар. Ақтоғайда Әлихан Бөкейхан өзі извес өндірген ғой. Біз кетіп барғанда бүкіл бауырларына анандай сүт заводын ашып, оны Балқашқа қалай тасу керек, бүкіл жан логистикасын жасап берген ғой. Бауырлар сөйтіп Балқаш пен Қарқаралы арқылы бүкіл қазақ жеріне сүт, ірімшік, айранды ағызып отқан берекен бұлар төренің ұрпағы деп жауап тастап, содан бері Ақтоғай былай жолды салғанда да байқадыңыздар, Қарағандыдан былай кеткен ғой Балқаш, Ақтоғайды айналып жаңағы. А негізгі Марко Полоның картасын қарасаңыздар, Семей Қарқаралыдан Ақтоғайға 1.5 сағат повозкамен жүретін жол бар. Әлихан сөйткен ғой 1.5 сағатта Семейге, яғни Қарқаралы тікей атпен барған. А қазір Қарағандыдан Ақтоғайды бүйтіп тастап, анау Совет үкіметіне қарсы Әлиханды бүйтіп, айналып Балқашқа жолмен өтеміз. Қазақ ғылымының жер асты, жер үсті байлығын, біздің тегімізді, тарихымызды, сөз өнерімізді, асыл сөзімізді, шежіремізді айтып берген тұңғыш қазақ тілінде қалыптасқан ғылым Алаш ғылымы. Алаш әдебиеттану кітабында мен сол тарихшы, геолог, саясаткер, саяси элитаны басқарған үкімет басшысы Әлиханнан бастаған бүкіл алаш зиялыларының қазақ ғылымына қосқан үлесін, әр мақаласын, әр ғылыми баяндамаларын, монографияларын, қазақ тілінде жазған қазақ ғылымының әр саласына қосылған еңбектерін саралап шығуды өзім ғылыми мақсат етіп қойдым. Сарыарқаның төрі болып саналатын әдемі жерде Совет үкіметінің тоталитарлық режимінің фашистік концлагері Карлак деген атаумен аталған түрме осы жерде орын алған. Қазақ мемлекетіне Астанаға Рим папасы келді ғой. Қазақ жерінде осындай болған екен, естіген Рим папасы осы Карлактың төрі осы жер екен деп, және осы жерде құрбандықтарға міндетті түрде дін өкілі ғой, осындай бір орталық ашу керек. Бүкіл ұлттар келіп тағзым етіп, өз ұлттық қаһармандар қайтыс болған жоқтап, әр ұлт өкілі өз тілінде тағзым ететін бір орын керек деп, сол кезде осы жер қоршалып ашылған екен. Қарасаңыздар, ана төрінде осы қоршалған жердің католиктардың кресі тұр, және маңайымыздағы Литва, француз, тіпті мен таңғалған итальян мен ирандықтар бастаған, тіпті немістердің военнопленерлердің бөлек жер аударылған кінәсіз немістер, соғысқа қатыспаған немістерге де Словакия, Болгар, енді Украина, Беларусь бәріне арналған, мінекей сол елдердің мемлекеттер бір-бір мемориалдық тақта қойылған. Енді ол жердегі сөзді рухы мүмкін емес. Мысалы, қаншама әйел отырды бұл жерде, қаншама бала шаға жерленді.
Және олар жерлеген әкеп бір жаңағы шұңқырға қоя салған мәйіттер болып табылу керек. Және осы жерде мені басып жүргенде қорқасын. Мүмкін біз бір нәрестенің үстінен өтіп келе жатып, Құдай сақтасын. Нағадырдағы ұстаздары мектеп өте сауатты кісілер болатын. Балалармен сөйлескенде қазіргі мектепте жоқ, әр балаға бірінші сынып сіз деп сөйлейтін ұстаздар болды. Қарасаң артына фамилиясы Персидская, Лиманская, Чумаченко, Вавилова, атақты ғалымдардың ұрпақтары осы жерде мысалы қарлақта отырса, балаларын бөлек алып, қазақтар тәрбиелеп, мұғалімдер болып шығып, бізге ұстаз болған осы кісілердің ұрпақтары мінекей. Орыс әдебиетінен және орыс тілінен берген Екатерина Петровна Чумаченко деген сол кісі Берияның көмекшісі болған азаматтың тікелей ұрпағы. Бірақ нағашыларының фамилиясын алып тірі қалу үшін анасы екеуі осы жерде болған. Анасы екеуі біреудің киімін тігіп кірін жүріп сол ағадырды аман есен қалып, ол кісі заочно Қарағанды институтта бізге мұғалім болды. Енді ондай зиялы адамды мен ешқашан дүниеде көрмедім. Және ол кісі сол менің және оқудағы бір жетістіктерімді бағалап, сіз орыс тілінде маман болуға тырысыңызшы, мына қазақ даласының тарихы әлі жазылып жатқан жоқ деп. Сонда мен ойлайтынмын, ол қайдан біледі біздің тарихты. Сөйтсем осыны тек 88 жылы мен Мәскеуден қорғап келгеннен кейін ғана сол кісінің айтқаны есіме қазір түсіп жүрді. Бала кезінен зерек оқуды жақсы оқыды. Мен өзім тарих сабағынан сабақ бердім. Қай күнде сұрамасаң, Айгүл ыңғай дайын отырады. Сондай ақылды қыз болды кішкентай. Совет кезінде тыйым салынған алаш ғалымдар ғой. Бұл тәуелсіз кезде ақталды, солар туралы олардың тарихи, әдебиеттану, көркем шығармаларын талдап, осыдан бірнешеме жыл шықты мынау кітап, соны сізге арнайы әкелдім. Рахмет қой. Өкінішке орай алаш ғылыми педагогикалық мұрасы қазақ мектебіне және жоғары және орта мектепте енгізілмей келе жатыр. Себебі алаштың мұрасы ескірген деген көзқарас бар. Ал Міржақып Дулатының есеп құралын қараңыз, 19 жасында жазған Қаныш Сәтбаевтың алгебрасын қараңыз. Оның мысалдары қазақтың баласына, қазақтың даласы табиғатына қозы, бота, ешкі, лағы деген сияқты әдемі мысалдармен көркемделген есеп шығару кітаптарын бастауыш класта енгізсе, ол қазақтың баласы өз тарихын, өз маңайындағы тіршілігімізді, қазақтың ата-баба кәсібін, қадірін білетін ұрпақ болатын еді. Аман есен келдіңдер ғой. Қалай ел аман бөкен, қаяқта болдыңыздар, кімдер қарсы алды? Жалпы халық қалай екен елде? Алматыда көп жылдан бері келгеніңіз 5-6 жыл болып кетті ғой, елге келмегеніңе. Айгүл деген бала біздің отбасымызда ерекше бала болды кішкентайынан. Мен Айгүл бауырыма ризамын. Неліктен? Біздің әкеміздің, әулетіміздің атын сонау Москвада жүріп, кішкентай ғана жүрді Оқтай қыз, бірінші кандидат келді сол жақта қорғап, сол жақта біздің Исмақовтар әулетінің фамилиясы шыққанына соған өте ризамын. Әкеміз бен шешеміздің сол кезде қуанып марқайғанын көріп едім. Бұл енді менің кабинетім, бұл жерге шақырттерім ғана кіреді. Жездерлерің екеміз осы жерде отыратымыз. Міне Орнай деген мен шақырдым. Рабиға апайдың оң қолы, менің де оң қолым. Мінекей жақында Ахмет Байтұрсын тіл тану мұрасы деген кітап шығарды. Мынандай Байтұрсын біз 2-5-6 томдығын шығарсақ сол туралы.
түпнұсқалармен салыстырып, қандай ақаулар кетті, Байтұрсынның еңбектері тәуелсіз кезде шықты, қанша рет шықты, ішінде қандай ақаулар кетті деп, мынандай кітапты шығарып отырған мінекей біздің Орнай деген оқушым отырақ Орнай. Дегі отағасы Мұрат Нұрғалиұлы мен Мәскеуде таныстым. Сол жердегі қазақ жастарының ішінде өз ұстамды жігіт болып көрінді. Екіншіден, оқысының жаңа математиктарының ішінде өте абыройлы болды. Оқысы хоккейді ойнады, футболды ойнады, сонда қаттарын алды болып жүрген жігіт болды. Мәскеудің Бауман атындағы жоғары техникалық институт бар. Ол жерде қазақтар санаулы ғана. Сол жерде кандидаттық диссертация үздік қорғады. Сыртқы оппоненті Киевті 1986 жылы апрельдің соңында өтетін жиналысқа бару керек, сол кезде Чернобыль жарылып атты, сол кезде ол кісі сол жерде болды. Содан бері кішкене ақау болды ма деп өзі айтатын. Бұл кісі біздің Қазақстанға 1988 жылдан бастап Сингапурдан компьютерлер әкелген бірінші қазақ. Исахан Алимжанов деген Мәскеуде бізбен оқыған бір жолдас жігіт бар еді. Сол екеуі математика институтының қасынан лаборатория деп ашып, сол жерге тұңғыш компьютерларды әкелген Қазақстанға. Алсей компаниясы күні бүгін бар. Өкінішке орай бизнесте азаматтар жаңағы көп жолдас болмайды екен. Ол кісі өз жолымен кетті де. Мен жолдасым Хьюлетт-Паккард деген американдық компанияны Орта Азияға келіп, Орта Азия, Қырғыз, Өзбекстанда басқарып, генеральный директор болып 1999 жылы біздің елбасымыздың сайлауын IT технологиясын басқарған менің жолдасым болатын. Жаңағы компьютерлық сайлау беру жүйесі 99 жылы бірінші рет енгізілді ғой. Қазір электронная шитофактура дейді, біздің бәріміз үйрендік қой электрон. Соны да міне осы 2010 жылы кіргістік кеткен осы менің күйім басқарған жоба. Бұл кісінің денсаулығы 2010 жылдан бастап кішкене сыр бере бастады. 13 жылы үлкен инсульт алды да, содан бері жатып қалды ол кісі. Ол кісі өмірінің соңында Меккеге барғысы келді, бірақ ол кезде ол кісі қозғала алмайтын да. 2016 жылы мені аттандырып, сіңілімен бірге 2016 жылы сол кісінің өтінішімен барып келдім. Үш баламыз бар, бір ұл екі қызымыз бар. Ол кісі қатал математиктің күнделіктерін тексеруді, оқуды қадағалауды, олар қайда оқытуды өзі шешіп, өзі басқарып отырды. Балалары жаман емес. Үлкен қызымыз кемепті бітірді, сосын магистратурда Лондонда оқып келді. Қазір Астанада өзінің кәсіп жұмысы бар. Отбасылы екі жиен немереміз бар. Ұлым магистратура бітірді шетелде, қазір жұмыс істеп жатыр шетелде, Аллаға шүкір. Кішкентай қызым Ажар, ол да Лондонда колледжде оқып жатыр. Алла қаласа келесі жылы жоғары оқу орнына түсеме деп отырым. Ұлым мен қызым, кенже қызым әкесінің мамандығын математиканы таңдады. Тамақ істегенде әйел адамның қолында бойында күміс жүрсе, істеген тамағы жаңағы әдемі берекелі болады дейді. Қазақтың қазіргі замандағыдай ұсақтанып бара жатқаны, тобырлыққа айналып бара жатқаны, жарық жұрқ еткенге, жалт-жұлт еткенге ғана қызығып бара жатқаны алаш ғылымын зерттейтін ғалымдар үшін бізге үлкен бір қасірет. Әр ана өзінің өсіріп отқан ұрпағы үшін жауапты. Ертең менің ұрпағым, балаларым бір абыройсыздық істеген басынан табылмас екен деп жазғаныңды балашығаң білу керек. Ол білгенде маңайын айтатындай, оларға түсінікті тілмен айта білу керек.